Биыл еліміздегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл заңнамасының қалыптасқанына 20 жыл. Осыған орай облыстағы мемлекеттік қызметшілер, азаматтық қоғам өкілдері мен профессор ғалымдар ғылыми тәжірибелік конференцияда бас қосты. Шыны керек, осыдан 20 жыл бұрын қабылданған заң жеңішінен жалғасқан жемқорлықты ауыздықтай қойған жоқ. Дегенмен қоғам пара алғанда, пара бергенде жазасы қалмайтынын ұқты. Яғни жемқорлық індетінің жайылуына тосқауыл болудың алғышарттары жасалды. Бүгін конференцияның негізгі ерекшелігі осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңның аймақтарда жұмыс жасауы. Яғни типтік ережелердің, яғни республика бойынша пайдаланатын құқықтық нормативтердің бір типтілігі. Біркеліктілігі, яғни сол құқықтық тәжірибенің аймақта, региондарда жұмыс жасауы туралы сөз болады. Сонымен қатар, қазіргі қоғамның дағы болып жатқан өзгерістеріне сәйкес, кәсіпкерліктің дамуы бар, сонымен қатар азаматтық жауапкершіліктердің өсуіне сәйкес, қандай тағы да өзгерістерді талап етуі мүмкін осы заң. Соған байланысты көптеген мәселелер талқыланады деп отырмыз. Қазақстан ТМД елдері арасында бірінші болып сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң қабылдап, коррупция мен күрестің мемлекеттік бағдарламасын түзген. 2006-2010 жылдарға арналған бағдарлама бойынша алдымен ел қаржысын қымқырған, түйені түгімен жұтқандарды қудалау операциясы белең алды. Бүгінде күрес негізінен жемқорлық қылмыстың алдын алуға бағытталады. Бұл функцияны халық қалаулыларымен бірге жетекші партия өкілдері де атқаруда. Партия филиалдарында жемқорлыққа қарсы 370-ден астам қоғамдық олар, партиялық жиындар мен семинарлар, жастарға арналған бұқаралық іс-шаралар, дөңгелек үстелдер өткізілді. Партияның сыбайлас жемқорлық сел, өркендеу сел жобасына аясында кәсіпкерлер, қоғам қайраткерлерінің, жас отан жастар қанатының қатысуымен аймақтық және аумақтық филиалдарда 14 мыңға жуық адам қатысқан 300-ге жуық іс-шара ұйымдастырылып, онда адал еңбек насихатталды. Біздегі мына мәселе жөнінде ойлануды ұсынамын. Мемлекеттік мекемеден табылған кемшілікке бірден сыбайластық баға берілетін сияқты. Мүмкін бухгалтердің білместігі немесе шешім дайындаған кезде кеткен түсінбеушілік шығар. Өйткені кейбір заңдардың екі жақты да түсініктері бар. Оған баға беруде тексерушінің басымдығы болады. Ол сол сыбайлас жемқорлыққа қарған ғайлы сыбайлас жемқорлық кетіп қалады. Айта кетейік, биыл Қазақстан әлемдік жемқорлықты қабылдау индексі бойынша 122-ші орында. Бұрнағы жылдарымен салыстырғанда еліміз өз көрсеткішін 9 сатыға жақсартты. Ендігі мақсат сыбайлас жемқорлыққа қарсы бизнес қоғамдастықтарды, үкіметтік емес ұйымдардың күш жігерін біріктіру, деді конференцияға қатысушылар. Айгөз Қожағова, Ахан Алиев, Жангел Дәлібаев, Қызылорда телеарнасы.